Müslüman kavmi için yılın en kasetli er erekşe ayı Ramazan ayı. Er Müslüman Ramazan ayı bitkenden keler yılgı Ramazan'a aman esen jetkize gör dep jaratkanga duğa jasağan. Sebebi Ramazan iyilik pen mirimdilik ayı. 12 aydın sultanı bul kasetli ayda özge aylarda jasalgan iyi isterdin sawabı 70 eseden 700 esege deyin artık berilet. 20-шы Наурыз бейсенбінің таңында күллі мұсылман баласы асыға күткен қасиетті Рамазан басталды. Бүгін осы сауабы мол маусымның 9-шы күні. Рамазан мезгілінде мұсылман баласы ислам қағидаларын бұлжытпай орындаулары шарт. Өйткені жаратқан Рамазанның сауабын өзім берем деген Алла Тағала разылығы үшін бұл күнде әр адам ауыз бекітеді. Ramazan ayında oraza ұстау бүкіл адамдарға бірдей парыз болмайды. Балиғат жасына жетпеген балалардың ораза ұстаулары міндет емес. Алхамдулла, міне Рамазан айымызға да келіп жеттік. Баршаларыңыздың оразаларыңыз қабыл етсін Аллах Тағалам. Бүгін Рамазан айында, ораза айында екінші жұмамызға келіп отырмыз. Аллаға шүкір. Отбасымызбен бірге ұстадық оразаны. Аллаға шүкір. Tarayuk namaz күнүге tarayuk namazına келип жүрмүз. Барша мусулман бауырларыбызды ораза кабыл болсун. Оразада тилеген дуа тилектерибиз Аллах Тагалам кәмил кабыл этсин. Рамазан 11 ай бою киришип алып тот басууга аз калган рух пен жүрөктүн кайта тазарып кемелденүү үчүн жараткандын арнайы бекиткен багдарламасы дейди дин өкүлдөрү. Бар изге жаксы касиеттерди кеширим менен мейрим айында калыпташтыруу кажет. Азыр коомго изге коом куруу кажет. Сол ізгі қоғам құру жолында бұл Рамазан айында бұл мүмкіндік айы. Сондықтан осы Рамазан айында тек қана қарны аш болып, азаннан кешке дейін тұтқан оразасы ғана, немесе кештерде келіп намазға қатысқаны ғана қалмау керек. Онымен бірге ішкі жан дүниесінің де тазарғаны қажет жамағатымыздың. Сондықтан бұл көп әсер етіп отыр деп айталамын. Бүгін міне қасиетті жұма күні жамағат көп жиналды. Бұрынғы ата-бабаларымыз осынау мүбәрәк аймен қимай қоштасып, ал келер жылы құдды бір 40 жыл көрмеген қонағын күткендей құшақ жая қарсы алады екен. Өйткені бұлай әрбір жанға иман мен мейірімнің сынығын сыйлайтын сауабы мол маусым. Осы мешіттің жамағатымыз Аллаға шүкір, оразаларыңыз қабыл болсын. Осы ораза ұстағаныма 16 жылдан асты, Аллаға шүкір. Барлықтарыңыз, оразаларыңыз қабыл болсын. Осы қазақ еліне, қазақ жұртына тек қана жақсылық тілеймін. Сәуір айының 17-сінен 18-інде қараған түні күллі мұсылман баласы кірпігілмей мұңайдан да қайырлы Қадыр түнін қарсы алады. Ал 21-ші сәуір күні ауыз бекіткен ағайын өзінің тума туыстарын аралап, ораза айт мерекесін тойлайды. Биыл пітір садақа жан басына шаққанда 535 теңге болып бекітілді. Сауаптар еселеп жазылатын ұлық айда қайырымдылық жасауға асығай ағайын. Қасымжан Байкүшіков, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.